Республикалық бюджеттен бөлінген 427 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған. Бұл туралы өткен жылдың бюджеті талқыланған парламент палаталардың бірлескен отырысында айтылды. Бүгін парламент үкімет пен есеп комитетінің 2019 жылғы бюджет туралы есебін мақұлдады. Жалпы былтыр экономикалық өсім жаман болмаған. Республикалық бюджетке түсетін кірістер 10,7 триллион теңгеге жеткен. Салық түсімдерінің өсімі 1,3 триллион теңге. Мемлекет 13 бағдарлама қаржыландырылып, халықтың әлеуметтік осал топтары үшін 19 мыңнан астам пәтер пайдалануға берілді. Сонымен қатар үкімет басшысы биылғы 5 айдың қорытындысына да тоқталды. Қазақстанның жалпы ішкі өнімі 1,7%-ға кеміген. Карантин шаралары мен төтенше жағдай режиміне байланысты шектеулер салдарын қызмет көрсету секторы 6,2%-ға түсіп кеткен. Қазақстан экономикасы өсуін жоғары қарқыны қамтамасыз етілді. Мұнай бағасының төмендеу кезеңінде және сыртқы экономика ортаның нашарлауына қарамастан еліміздің экономикасының соңғы 6 жылдағы ең серпінді 4,5% деңгейіндегі өсіміне қол жеткізілді. Осы өсімнің 85%-дан астамы шикізаттық емес салалар есебінен қамтамасыз етілді. Кей жолдарда жүріп өткен кезде біз салынып жатқан жолдарды көргенде сапасыз, уақытында аяқ қалмай жатыр. Мысалы Өскемен Талдықорған жолын алатын болсақ, немесе Атырау Астрахан жолын алатын болсақ, немесе Үшарал Достық Қарағанды Балқаш Алматы жолын алатын болсақ, міне осы жерлерге назар аударылу керек деп біз ойлаймыз.